Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл 2-ші сынып математика пәні 109-шы сабақ тиімді есептеу тәсілдері тақырыбы. Бірінші тапсырма. Сандарды қосу тәсілдеріне қара. Осы тәсілдердің қайсысы тиімдірек? Бірінші тәсіл 56 қосу 28 қосу 14 өрнегі берілген. 56 мен 28-ді жақшаның ішіне алып, одан шыққан санға 14-ті қосқан. Сонда өрнектің мәні 98. Екінші тәсілде дәл сол өрнек берілген. 56 қосу 28 қосу 14 өрнегі. 56 мен 14-ті жақшаның ішіне алып, одан шыққан санға 28-ді қосқан. 56-ға 14-ті қосқанда 70 болады, 70-ке 28-ді қосқан, сонда өрнектің мәні 98 болған. Сонда екінші тәсіл тиімдірек. Өйткені 56-ға 14-ті қосқанда дөңгелек сан 70 шығады, ал 70-ке 28-ді қосу оңай болады. Екінші тапсырма. Сандарды есептеу тәсілдеріне қара. Осы тәсілдердің қайсысы тиімдірек? Бірінші тәсілде 3 жетінің қосындысынан 8-ді азайтқан. Сонда 7-ге 7-ні қосып 14, оған тағы 7-ні қосқан, азайту 8. 14-ке 7-ні қосқан 21, 21-ден 8-ді азайтқан, өрнектің мәні 13 болған. Ал екінші тәсілде 3 жетінің қосындысын 7 көбейту 3 деп, одан 8-ді азайтқан. Бұл өрнектің де мәні 13-ке тең. Бұл есепте әрине екінші тәсіл тиімдірек. Үшінші тапсырма. А есебі қосудың ауыстырымдылық қасиетін пайдаланып есепте. Бірінші есепте 32 қосу 18 деп аламыз. Қосамыз 19-ға, қосамыз 11-ді. 32-ге 18-ді қосқанда 50 болады. 19-ға 11-ді қосқанда 30 болады. 50-ге 30-ды қосқанда 80 болады. Екінші есепте 15-ке 25-ті қосып аламыз. Қосу 27-ге 33-ті қосамыз. 15-ке 25-ті қосқанда 40 болады. Оған қосамыз. 27-ге 33-ті қосқанда 60 болады. 40-қа 60-ті қосқанда 100 болады. Ә есебі қосудың терімділік қасиетін пайдаланып есепте. Бірінші есепте 13 қосу 27-ні жақшаның ішіне алып, оған 58-ді қосамыз. 13-ке 27-ні қосқанда 40 болады. 40-қа 58-ді қосамыз. 98 болады. Келесі есепте 36-ға 14-ті қосамыз. Одан шыққан санға 48-ді қосамыз. 36-ға 14-ті қосқанда 50 болады. Оған 48-ді қосамыз. 98 болады. Төртінші тапсырма. А есебі өрнектердің мәнін тап. Бірінші өрнекте бірінші амал жақшаның іші орындалады. 11 азайту 8. 3 болады. Екінші амал бөлу амалы. 21-ді 3-ке бөлеміз. Тең 7 болады. Үшінші көбейту амалы. 7-ні 4-ке көбейтеміз. 28 болады. Өрнектің мәні 28. Екінші өрнекте бірінші жақшаның іші орындалады. 37 азайту 10. Тең 27 болады. Бұл бірінші амал. Екінші амал бөлу амалы. 27-ні 3-ке бөлеміз. Тең 9 болады. Үшінші азайту амалы. 65-тен 9-ды азайтамыз. 56 болады. Өрнектің мәні 56. Ә есебі қосындыны көбейтіндімен алмастыр.
с-ны өз-өзіне 5 рет қосқан. Оны көбейтіндімен алмастырып, с көбейту 5 деп жазамыз. Келесі, а қосу б-ны өз-өзіне 3 рет қосқан. Сонда а қосу б көбейту 3 деп жазамыз. Бесінші тапсырма. Есептемей ақ салыстыр. 26 көбейту 4, 4 көбейту 26. Көбейткіштердің орны ауысқаннан көбейтіндінің мәні өзгермейді. Сондықтан екі жағы тең болады. Келесі, 7 көбейту 4, 7 көбейту 6. Әрине, 7-ні үлкен санға көбейткен жағы артық болады. Келесі, 36 қосу 5, 36 көбейту 5. Әрине, көбейткен жағы артық болады. Келесі, 25 қосу 25, 25 көбейту 2. 25 қосу 25, бұл 25-тің екеуі бар деген сөз. Демек, екі жағы тең болады. Алтыншы тапсырма. Кесте бойынша теңдеулер құр. Оларды шеш. Бірінші кесте бойынша теңдеу құрамыз. Азайғыштың орнына 800 азайту 300-ді жазамыз. Жақшаға аламыз. Азайту, азайтқыш x. x тең, айырманың мәні 200-ге тең. Бірінші 800-ден 300-ді азайтамыз. 500 болады. 500 азайту x тең 200. x-ті табамыз. x тең 500-ден 200-ді азайтамыз. x тең 300 болады. x-ті орнына қойып теңдеуді тексереміз. 800 азайту 300 азайту 300 тең 200. Теңдеудің екі жағы да 200 тең 200-ге. Екінші кесте бойынша бөлінгіштің орнына 40-ты жазамыз. Бөлгіш x болады, тең, бөліндінің мәні 5-ке тең. x-ті табамыз. x тең 40-ты 5-ке бөлеміз. x тең 8 болады. x-ті орнына қойып теңдеуді тексереміз. 40 бөлу 8 тең 5-ке. 5 тең 5-ке. Кел ойнайық. 7-ші тапсырма. Сандарды қосу нәтижесінде 25 ұпай жинайтындай етіп, тор көздермен жүріп өт. Ескерту, есептеуді 0-ден баста. Берілген сандардың біреуі артық. 0-ден бастаймыз. 0, оған 5-ті қосамыз, оған 3-ті қосамыз, оған 1-ді қосамыз, оған тағы 1-ді қосамыз, 7-ні қосамыз, тағы 7-ні қосамыз, және 1-ді қосамыз. Сонда барлығының қосындысы 25-ке тең болды. Бізде артылып қалған сан ол 4 саны. 8-ші тапсырма. А есебі тиімді тәсілмен есептеп шығар. Бірінші есепте 17-ге 23-ті қосып аламыз. Оған 35-ті қосамыз. 17-ге 23-ті қосқанда 40 болады. Оған 35-ті қосамыз, 75 болады. Екінші есепте 56-ға 14-ті қосып аламыз. Оған 28-ті қосамыз. 56-ға 14-ті қосқанда 70 болады. Оған 28-ді қосамыз, тең 98 болады. Ә есебі өрнектерді ықшамда. 2 7 мен 2 6-ның қосындысын 7 көбейту 2 қосу 6 көбейту 2 деп жазамыз. 7-ні 2-ге көбейткенде 14, 6-ны 2-ге көбейткенде 12 болады. Екеуін қосқанда 26 болады. Келесі 3 9-дың қосындысынан 8-ді азайту. 3 9-дың қосындысын 9 көбейту 3 деп жазамыз. Одан 8-ді азайтамыз.
9-ды 3-ке көбейткенде 27, азайту 8 тең 19 болады. Ойлан тап. 9-шы тапсырма. Медет қанатқа: егер менде қазіргі бар алмаға қарағанда 2 алма артық болса, онда менің алмам сендегіден 2 есе артық болар еді, деді. Егер балалардың екеуінде барлығы 10 алма болса, олардың әрқайсында неше алмадан болған? Медетте 6 алма болған, 6-ға 2-ні қосқанда 8 болады. Ал қанатта 4 алма болған, оны 2 есе арттырғанда ол да 8 болады. Жауабы: медетте 6, қанатта 4 алма болған. Балалар, осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сабақ түсінікті болса, міндетті түрде осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алуды ұмытпаңдар. Келесі сабақтарда кездескенше.